Қолжетімді баспана бағдарламасына өзгеріс енгізілуі мүмкін. Мемлекет бөлген қаражат сапалы үй салуға жетпейді. Өйткені құрылыс құны қымбаттаған. Бүгін үкімет мүшелері алдында есеп берген өңірлік даму министрі Болат Жамышев жоспар құжатқа енгізілуі тиіс түзетулерді түзіп қойғанын айтты. 20-шы жылға дейінгі жоспар қалай жүзеге асып жатыр? Тілшіміз Бибігүл Ғаділбек қыз толықтырады. 6 800 000 шаршы метр қолжетімді баспана арқылы алдыңғы жылы салынған тұрғын үйдің аумағы осындай. Құрылысшылар жылдық жоспарды 103% артығымен орындапты. Бұл 2012 жылғы көрсеткіштен жоғары. Дегенмен кейбір өңірлерде құрылысқа бөлінген бюджет қаражаты игерілмей қалып отыр. Жұмысқа жадағай қараған екі облыстың аты аталды. Шығыс және солтүстік Қазақстан облыстарында жас отбасыларға арналған тұрғын үй құрылысы әлі бітпей тұр. Қаражат игерілмеген. Мақсатты жұмсалмаған қаржыны бұдан былай министрлік қайтарып алуға қауқарлы. Биыл тағы да 6,9 000 000 шаршы метр тұрғын үй құрылысы салынбақ. Бірақ сапалы үй қалауға бағдарлама бөлетін қаражат жетімсіз. Құрылыс құны 10-20 000 теңгеге жоғары. Құрылыстың сметалық құнына өзгеріс керек. Мысалы, Қостанай және Батыс Қазақстан облыстарында бағдарлама бойынша 3 деңгейлі 1 шаршы метр тұрғын үйдің бағасы 90 000 теңгеді. Қазір мемлекеттік сараптама бағасы бойынша 117-134 000 теңге. Яғни бағдарламада белгіленген нормадан құрылыс құны 30-50% жоғары. Енді несиеге берілетін баспананың жайы. Ақтаудағы Аққу шағын ауданы жобалық шешімдердің орындалмауы себепті сақалды құрылысқа айналды. Атырау, Батыс Қазақстан мен Қарағанды, Павлодар облыстары мен Алматы, Астана қалаларында да баспана құрылысында межелі мерзімнен кешігуі бар. Премьер құрылыстағы сылбырлыққа сын айтты. Не обеспечиваете план ввода? Сіздер пайдалануға беру жоспарын орындап отырған жоқсыздар. Ақша бар, лимит айқындалған. Сіздер бәрін тындырып, өңір басшылары, құрылыс компаниялары қол қусырып отыруы мүмкін емес. Банктің сол өңірлердегі мамандарыңыздың жұмысы нашар деген сөз ол. Сізде салғырт қарап отырсыз. И вы попустительством занимаетесь. Үкімет басшысы құрылыс материалдарының сапасын тексеретін зертханалар салуды тапсырды. Өйткені құрылыс тауарларының сапасын зерттейтін бізде арнайы орындар жоқтың қасы. Өңірлік даму министрлігі жыл аяғына дейін әрбір тауарға қатысты техникалық стандарт енгізіп, сапалы құрылыс материалдарын көптеп шығаруға күш салуы тиіс. Бибігүл Ғаділбекқызы, Сапар Ақынқалжан, Қазақстан ұлттық арнасы.